Тәуелсіздік мерекесі жақындап қалды. Жалпы желтоқсан айы қазақ елі үшін маңызды оқиғаларға толай. Еліміз әлеуметтік экономикалық дамуында бірқатар сүбелі нәтижелерге қол жеткенін атап өту керек. Ал бүгін желтоқсанның 5-інде ел тарихындағы есте қалар қандай оқиғалар болды? Тоқталып өтейік. 19 жыл бұрын Будапешт қаласында әлемнің ядролық державалары, Ресей, ақ, Ұлыбритания басшылары Қазақстанның қауіпсіздігіне кепілдік беру туралы меморандумға қол қойды. 18 жыл бұрын Қазақстан Республикасы мен Еуропалық кеңес арасында сауда және осы саладағы ықпалдастық туралы келісімге қол қойылды. 2 жыл бұрын Астана кардиохирургия орталығынан жасанды жүрек салынған алғашқы пациент шықты. 1 жыл бұрын жұлқып көтеруде және қос сайыста өз салмағында рекорд орнатқаны және Лондон олимпиадасындағы жеңісі үшін ауыр атлетикадан олимпиада чемпионы Илья Ильин ресми түрде Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді.